Бүгін елордадағы Назарбаев зияткерлік мектебінде педагогикалық инновация әзірлеуден енгізуге дайын деген тақырыпта тамыз конференциясы басталды. Жиынға барлық өңірлердегі Назарбаев зияткерлік мектептерінен 150 мұғалім, 165 шетелдік педагог және басқа 35 мектептің өкілдері қатысты. Шара барысында оқушылардың білім деңгейін бағалау және мектептердегі тәрбие беру сияқты бірқатар мәселелер қаралды. Ұстаздар бірнеше арнайы секцияда пікір алмасып, өз тәжірибелерімен бөлісті. Мектеп директорлары мен орынбасарлары үшін сапалы басқару, сапалы білім беру, ал педагогтар үшін зияткерлік мектептерде интеграцияланған білім беру бағдарламаларын енгізу секциялары жұмыс істеді. Конференция барысында сондай-ақ кітапханалардың жұмысын нығайту және ақпараттандыру саласын дамыту жайы да назардан тыс қалмады. Жастардың бойында функционалдық сауаттылық дамытудың 2013-2016 жылдарға арналған үлкен ұлттық бағдарламасын дайындадық. Сол бағдарламаның мән-жайын, сол бағдарлама іске қалай асады, оның негізгі кезеңдері қандай болады деген мәселе бүгін жан-жақты талқыланып отыр. Жиын барысында Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымының басқарма төрайымы Күләш Шәмшидинова алдағы уақытта жаңа білім ордаларының іске қосылатынын жеткізді. Астана қаласында екі мектептің құрылысы салынып жатыр, сол 13 жылдың аяғына дейін салынып бітуі керек. Алматы қаласында екі мектеп салып жатырмыз. Оның сыртында Павлодар, Ақтөбе, Атырау, бүкіл республика бойынша барлық облыстық орталықтарда интеллектуалды зияткерлік мектептер ашылады. Сонымен қатар мынау ауылдың балаларын тарту үшін біздің мектептердің барлығының жанынан 120 орындық жатақханалар да салынып жатыр.